Барлықтарыңызға сәлем. Ұн қуырдақты енді қиындатпай, оңай, жылдам дайын болатын рецептімен бөлісемін. Осы рецепті бір жасап көріңіздер. Бізге өте қатты ұнады, дәмі де ерекше бір тәтті болып шығады. Алдымен біз бір жұмыртқа тұз салып қамыр илеп аламыз. Орташа қаттылықта етіп қамырды илеп алып, оны бір 4-5 минутқа тындырып алып қойған соң, орташа қалыңдықта жайып аламыз. Жайып алған қамырды енді лапша сияқты етіп кесетін боламыз, бірақтан лапшадан кішкене қалыңдау етіп кесу керек. Қазір видео барысында жақсылап қарап алыңыздар. Қамырдың дәл ортасынан осылай кесіп, тураған кезде ыңғайлы болу керек. Арасына міндетті түрде осылай молынан ұн сеуіп алыңыздар. Сол кезде қамырларыңыз жабыспай тал-тал болып шығатын болады. Мінекей, видеода көріп тұрғандай, қатты жұқа емес, қатты қалыңдай емес, осылай орташа етіп кесіп шығыңыздар. Барлығын осылай майдалап турап алған соң кептіруге алып қоямыз. Алдындағы ұн қуырдақ тағамнан ерекшелігі, бұны біз арнайы газда, пеште кептіріп отырмаймыз. Уақытыңыз көп кетпейді. Бірінші қамырды осылай кесіп оны кептіруге алып қоятын болсаңыздар, кейін осы қамырды кәдімгі бағанағы макарон сияқты етіп қуырып ала бересіздер. Негізі жылдам дайын болатын тағамдардың бірі, әрі дәмі бір ерекше, енді тойымды. Жай ғана макарон қуырғанша осыны бір жасап көріңіздер. Қамыр 5 сағаттың ішінде осылай кеуіп шықты. Түскі уақытта жайып қойған қамырым, кешкі уақытта тағам жасап жатырмын. Құрғақ табаға осы қамырды салып, алтын түске енгенге дейін қуырып алатын боламыз. Астын қатты баяу неғылмаңыздар, баяу да емес, қатты да емес, орташа отта қуырыңыздар. Міне осындай әдем болып қуырып шыққан соң, енді ыдысқа аздап май құйып, қажетінше өздеріңіз қалаған етті қолдансаңыздар болады. Кәдімгідей макарон қуырған сияқты етіп қуырып пісіретін боламыз. Қазір видео барысында қараңыздар. Пиязды да 2-3 минут қуырған соң, сәбізді салған кезде аздап қана тұз салып, дәмдеуіштерді салып, кішкене бетіне жауып бұқтырып пісіріп аламыз сәбізді. Енді сәбіздің үстінен тазалап, турап алған картоптарды салып, картошканың үстінен бірден біраз қасықта томат салып жүреміз. Енді осы томатпен жақсылап араластырып 2-3 минут қуырып аламыз да, қуырып алған соң бірден үстіне су құймаңыздар. Алдымен бағана қуырып алған қамырды салып, жақсылап араластырып аламыз. Қамырды жақсылап араластырып алған соң, енді қайнаған су құйыңыздар. Міндетті түрде ыстық су болуы қажет. Міне су осындай болып қайнап шыққан кезде осылай болып тұру керек. Бетінен кішкене ғана су шығып тұрсын. Сосын астын баяу отқа қойып, бетін жауып пісіретін боламыз. Бір 20-30 минутта пісіп шықты. Қараңыздар, енді тал-тал болып, ешқандай жабыспай әдемі болып шығады. Бұл тағамның негізі дәмінің ерекшелігі, бағана кепкен қамырды қуырып пісірген кезде өзінің бір ерекше дәмі болады. Өте дәмді, тойымды, жылдам дайын болатын ыстық тағамдардың бірі. Егер рецепт ұнаған болса, бір жасап көріңіздер. Ас болсын.